Российские врачи утверждают, что эту операцию проводят в 10-18 месяцев, так как результаты далее хуже. Во-первых, это влияет на психическое расстройство как бы каждого ребенка, он же уже понимает, соображает. Да? И я проходила онлайн-консультацию, есть такие врачи в Белгороде, Радош очень сильный, к которому ездят наши казахстанские врачи на повышение квалификации. Да? Потом есть Батрудинов Руслан Тагирович в Санкт-Петербурге, есть Демин, есть Козырев. Аншатрат Пундай, вот так. Но в нашем случае нам скинули предложение пригласительное, что наша операция пройдет в 2 этапа и стоит она 10 тысяч долларов. Ал сіз қосалқы мысалға диагнозды айттыңыз ба? Гипотонус, бұл шығеттердің төмен тонус туралы айттыңыз ба? Өйткені действительно оған көңіл аударыңыз керек. Бала ары қарай сауығып кету керек, бұлшықеттер іліп кету керек қой, түсінесіз бе? Операциядан кейін разлагация етпеу керек. Баланың қыдал қазіргі жағдайын Алима бізге көрсеткен болатын, бейне материалға назар аударайық. Здесь у нас расположен свищ, это получается вот такая вот дырочка над попкой. Мы за ней следим, чтобы здесь ничего не выделялось в данное время. Это вот она, наша кожная аномалия. Поначалу, когда он только родился, я думала, что он писит у меня с мошонки. Так он, как у нас искривление, и дырочка расположена неправильно, видите? Вот, и она снизу. И он когда писит, и мне казалось изначально, что он с мошонки писит. Он сидит, как бы он сам самостоятельно еще в данное время не сидит. А так на мне он как бы сидит. Но сейчас не хочет. Все, Эмирчик, все. Все. Бұл жерде балаңыз мазасыз болып тұр. Сонда әр қашанда осындай ма? Жоқ, осы видео түсірген кезде ол ауырып тұр ма? Жоқ, он не выспался кішкене. Чуть-чуть не выспался. А так вообще он мазасыз. Вот он с рождения, я себе покоя не находила. Потому, то есть он всегда вот такой? Ну, с рождения он на руках. И понимаете, эмоциональная связь, да, должна быть с грудничком, и я его всегда к себе прижимаю, чтобы он не плакал. Я даже не успеваю, можно сказать, покушать там, да, я его всегда прижимаю к себе, чтобы ребенок как бы не плакал и таскала его так. Енді мына жерде видеода сіздің балаңыздың қиналатыны, да, бұл әр уақытта кіші дәретке бару үшін қиналады деп ойлаймын. Өйткені ер азаматтардың мүшесі дәретке барған кезде созылу керек қой терісі. Зәр шығу жолдарын бәрі созылады, сөйтіп зәр шығады. Мына жерде терілердің бәрі тартылғаннан кейін бала да қиналады. Әр зәр шығару кезінде. Онымен қоса үлкен дәретке баратын кезде ол жерде қысым көбейген сайын жаңағы свищтен де бөлінділер бөлініп отырады. Яғни баланың жаны қиналуы да онымен келісем толықтай. Дегенмен жаңағы сіздің сөйлескен мамандарыңыз айтады, иә, 18 айға дейін жасалсын деп. Мен сізге психолог маман ретінде айтамын, травма инфанта деген бар. 7 жасқа дейінгі жасалған кез келген балаға ол бәрібір психологиялық тұрғыда өзінің травмасын қалдырады. Бірақ бұл жерде сізге риске көңіл бөлу керек. Дегенмен травмадан айығуға болады. Бірақ баланың ағзасы ол операциядан кейін сауығып кетуі өте маңызды. Сіз осы аяғы ауыр кезіңізде бір қатты стресс алып, сонда депрессия түспедіңіз бе? Немесе әкесі, ятты осы айтайын, әкесі үйде левый-правый сонда жүрген жоқ па деген сияқты. Иногда болады да, например, бір ер адам... Демек инфекция деп отырсыз. Иә, сондай нәрсе. Ол сізге айтпау да мүмкін да, ол енді көпшілік кездесетін нәрсе ғой деп тұрмын да. А бұл қайдан пайда болып тұр деймін да, бұл ауру. Сіз немесе аяғы ауыр кезде, білмеймін, бір қатты стресске түстіңіз ба, или бір дұрыс емес питание сондай. Немесе ауырып қалдыңыз ба, ауырдыңыз ба қатты. Или мына баланың іште жатқан кезде дами бастайды ғой бүкіл нелер, организм. Сол кезде дамып жатқан кезде мүмкін сізде бір, білмеймін, бірдеңе болған сияқты да мағанша. Элементарно, мысалы, гриппен, тумаумен ауырса да баланың жалпы жүктілігіңіз қалай өтті? Токсикоз был очень сильный. Мужа, я уверена, мен күйеуім намаз оқиды, ондай адам емес. Жақсы адам, бірақ болеть я болела. Ну, грипп у меня был на где-то 12-й неделе. Сух тип, вот, мауыр. Вот сол кездерде, мысалы, ауырғанда, мысалы, сильный бір антибиотиктар алып, ша, система алып, сол кезде баланың дамуына, ол кері әсерін тигізді ма деп тұрғаным ғой менің сізге. Антибиотик я не принимала, единственное то, что я пила аспирин и парацетамол, и все.
А так стресс, депрессия, полноценная. Көңілге гормондар ойнайды ғой аяғы ауыр кезде, соған айтып тұрғаным ғой. Мүмкін қатты бір стресске түсіп деген сияқты. Токсикоз бұл, очень сильный токсикоз. Токсикоз қатты, үш айға дейін, да? Үш айға емес, токсикоз прям почти до рождения болды. Болғанша. Тоғыз ай болды. Туылғанша, иә. Потому что мы жили еще в городе Астане на тот момент, и как я забеременела на второго ребенка, мы решили переехать в город семей. У нас есть в чате, в WhatsApp группа «Мой сыночек», там сидят мамочки со всего Казахстана, Узбекистана, России, и все, кто оперировался именно у зарубежных врачей, результаты очень хорошие, показали очень хорошие результаты. То есть есть вероятность, да, дальше, чтобы ребенок нормально развивался, я правильно понимаю? Да, да. Есть, да, возможность. Вот Салтанат, вот эта вот Фудаша, она оперировалась у Радоша. Кстати, есть фотки до и после, и что ей сделал Радош. Белгоград. Он берет 8 миллионов. Она открывала сбор. Салтанат очень хотела тоже попасть на эту передачу, но не смогла, так как у нее четверо детей, это четвертый маленький, и она не смогла приехать. Қай қалады жасады оқсы? Басқа қалаларды Алматы, мысалы, басқа қалаларда именно урология жақсы дамыған көрмедіңіз ба? Оперирующий хирургтарды? Нет. Яғни сізді тыңдай отырып, қазіргі менің түсінгенім, сізде интоксикация болған. Токсикоздың әсерінен. То есть басынан соңына дейінгі өте ағзаның интоксикациясынан осындай ақауға келіп отырсыз. Айтыңызшы, дәрігерлер сізге жаңағы система қойып, ол интоксикациямен күресті ма? Көмек берді ма сізге? Жоқ. Яғни сіз сол интоксикация арқылы жаңағы балаға мүмкін зияндығы келді, да? Возможно. Но токсикоз был очень сильный.